Салам алейкум. Салам алейкум. Қосым Жомарт Тақаев на Татарстан мұғаймәле яғынында хава тұрышы бойынша да жылы қабыл етті. Нұр-Султанда -13 тұрса, бізде 1 градус қана салқын. Рустам Минниханов білен оның ел башынан екінші көрушуі. Татарстан президенті білен ғинвар ақырында ғана өз резиденциясында оралашқан еді. Қунақ ашы өзін ұзақ күттірмей. Тіл диннер ұқсастығы турында сөз Башқала кермені бойынша саяхат уақытында барды. Екі президент Құл Шариф мәшітінде болып, Благовещение соборына кіріп шықтылар. Қасым Жомарт Тоқаев мәшіт білен православиен діні тарафдарларының ғибадатханасы янәшә тұрғанға таң қалуын яшірмей. Қазақстан білен Татарстанның ішілікле бағыланышылары турында сөз ресми шартларда дауам етті. Қунақлар үшін республика Россияның иқтисады, сәнәғәт һәм технологиялар өлкәсінде әйдәп барышы түбәге боларақ қызықлы. Екінші ел рәттен товар әйләніші 630 миллион долларына тәшкил етті. Высоко ценим возможность работать с республикой Казахстан и есть в рамках российско-казахстанских дружеских отношений. И, конечно же, Казахстан для республики Татарстан стратегический партнер. Республикаға бірінші тапқырғана келген Қасым Жомарт Тоқаев ел президенті білен шырашуда да Владимир Путиннің біздің халықта оңай яқтан іске алуын сөйледі. Мы естественно говорили о том, что Россия президенті білен оралашқанда Қазақстанның Татарстан білен қызметтершілігін дәуам еттіруге де тоқталдық. Владимир Путин мәтбуғат ұшырашуында республикағызның динамик өсіште болған түбек екенлігін айырым белгілі бұзды. Олда менім ішілікле сәфер білен Татарстанға келуімне құплады. Рустам Минниханов Қазақстанда 200 мың артық татар яшауын еске алып, ватандашларымызға көрсетілген ердем үшін рахметін білдірді. Бағланышларына тағында достық нығытар. Шул есімдегі орден білен Рустам Минниханов Қазақстан лидерін бөлекледі. Татарстанның иқтисады қуатын Қасым Жомарт Тоқаев шәхсен бәйлей алды. Йоршалы һәм Түбән Камада ул төрле оешмалар эше белән таныша. Радик Имаев, Марат Хусейнов, Яңа ғасыр каналы.